Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге қамыры қатып қалмайтын, сорпасымен пісетін және өте дәмді мантының құрамымен бөлісемін. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі ыдысымызға 200 мг жылы суды құйып, 1 шай қасық тұз саламыз және де 1 жұмыртқаны салып, араластырып аламыз. Келесі 1 ас қасық сұйық майды құйып, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді 400 грамм ұнды салып, жұмсақ қамыр елейміз. Келесі еленген қамырымызды пищевой пленкамен немесе целлофанға салып 10 минутқа иі қанғанша қоямыз. Қамырдың тұрғанына 5 минут болды, тағы да 1 рет елеймін. Содан кейін тағы да 5 минутқа иі қанғанша қоямын. Келесі мантының салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге 400 грамм фарш керек. 2 дана пиязды және де капустаны 4 бұрыштап турап аламыз да, барлығын 1 ыдысқа саламыз. Келесі картошканы мен алдын ала теркадан осылай өткізіп алдым. Өте ыңғайлы теркадан өткізіп алған. Соны жаңағы салманың үстіне салып, және дәміне қарай тұз, қара бұрышты салып, жақсылап араластырып аламыз. Достар, мантының салмасы, мысалы фарш пен пияз, капусталар 50-50% салынған кезде мантымыз сочный болып, күшті болып піседі. Ал фаршы көп болған кезде ол кішкене құрғақтау болып қалады. Келесі дайын болған иі қанған қамырды осылай аламын да, оны 2 бөлікке бөліп, бірінші бөлігін целлофанға салып қоямын да, екінші бөлігін жаямын. Қамырды жаймас бұрын қамырымызға құрғақ ұнды асты үстіне сеуіп аламыз да, оны оқтаумен жаямыз. Келесі жайып алған қамырды видеодағыдай 4 бұрыштап пышақпен кесіп шығамыз. Келесі 4 бұрыштап кесілген қамырға мантының салмасын көз мөлшерінде видеодағыдай етіп саламыз. Келесі мантының формасын осылай видеодағыдай етіп бантик түрінде жасаймыз. Кәдімгі біздің күнделікті қолданып жүрген форма. Міне достар, мантыны осылай дайындап алдық. Енді манты варканы осылай сұйық маймен майлап шығамыз. Келесі манты варкаға мантыларды осылай тігінен салып шығамыз. Енді мантыны 40 минуттай буда пісіріп аламыз. Міне достар, біздің мантымыз пісті, дайын болып шықты. Енді мен бетіне ерітілген сары майды жағып шығамын. Сіздер өз қалауларыңызша жақпауларыңызға да болады. Бұл міндетті емес. Келесі мантыны 1 ыдысқа саламыз. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, мантыларымыз жабыспай, күшті болып піскен. Қамыры да қалың емес, орташа.
Міне достар, біздің мантымыз толығымен дайын болды. Мантының үстіне укроп немесе пияз салсаңыздар болады. Қазір бірге қамырын көреміз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай қамыры орташа болған, қалың емес, ішін қараңыздар, сочный болып шыққан достар. Осы рецептпен дайындап көрулеріңізге болады.